Жер бетіндегі халықтың 92% дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сапа стандарттарына жауап бермейтін ауамен тыныстауда. Осының салдарынан жыл сайын 6,5 миллион адам ажал құшады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жаңа есебінде осындай мәлімет жарияланды. Жер бетіндегі әрбір оныншы тұрғын ғана ауа сапасы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының талаптарына сәйкес келетін аудандарда тұрады. Европа мен Солтүстік Америкада ауаны тазарту үшін көп күш жігер жұмсауда. Бірақ бұл әрекеттердің өзі мардымсыз. Әсіресе Азия, Африка мен жер орта теңізінің оңтүстігінде өмір сүретін адамдар үлкен зардап шегуде. Аталған мәліметтер спутниктік мониторинг, химиялық сараптамалар және басқа әдіс-тәсілдердің көмегімен алынған. Ауасы қатты ластанған тұрғындарда инсульт, жүрек және онкологиялық аурулар жиі ұшырасады. Кейбір азиялық елдердің билігі экологиялық проблемалармен күресуге күш салуда. Бейжіңде 2020 жылға қарай көмір өндіру көлемін 20% азайтып, өндірістік қалдықтар санын 50% қысқарту жоспарланып отыр. Ал оңтүстік Корея 2019 жылға дейін ескі көліктермен дизельді отынмен жүретін автобустардан біржола бас тартпақ.